Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Бүгін біз сіздермен қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша жаһандық энергетикалық дағдарыс бөлімінің 70 сабағын өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы Шыңғыс Айтматовтың Кассандра таңбасы шығармасы. Сабағымыздың мақсаты: пікірталасқа қатысушылар берілген тақырып бойынша өз пікірлерін сенімді дәлелдеу және қойылған сұрақтарға еркін жауап беру. Тақырып бойынша мәтінде көтерілген мәселелерді салыстыра отырып баға беру. Білім алушылар, жетек сұрақтарға жауап беріп көрейік. Өзің тұратын баспана немен жылытылады? Электр қуаты қайдан алынады? Үйде электр қуаты жылу болмаса қандай күй кешер едің? Жылу қайдан алынады? Міне, осы сұрақтарға жауап беріп көрейікші. Және осы сұрақтарға жауап алу үшін экранға назар аударыңдар. Жер бетіндегі адамзаттың тіршілігі үшін немі жылу мен қуат қажет екені белгілі. Осы қажеттілікті қамтамасыз етуде жылдар бойы ормандар кесіліп, жер қойнауындағы табиғи байлық пайдаланып келеді. Алайда жер қойнауындағы көмір, мұнай және газдың қоры күндердің күнде таусылатыны анық. Мұны The World Factbook кітабының авторлары да дәлелдейді. Олардың пайымдауынша, әлемдегі мұнай қоры 2052 жылы, ал газ 2065 жылы таусылады екен. Бұл мәселе бүгінде барлық елдерді алаңдатып отыр. Орегон штаты университетінің ғалымдары жаңа құрылғы ойлап тапты. Оның көмегімен теңіз толқынынан энергия алуға болады. Жаңа жасама тек қуат көзін ғана өндіріп қоймайды. Сонымен қатар толқынның тербелісін және биіктігін алдын ала болжауға септігін тигізеді. Балдай тәтті қуат көзі. Британдық микробиологтар бактерияны шоколад фабрикасынан қалған карамель ерітіндісімен тамақтандырып отырған. Олар қантты ұнтақтап сутегі түзді. Алынған сұйықтық шағын желдеткіштің жанармайы ретінде қолданылды. Әлемдегі ең қуатты гидротурбина. Бұл электростанция Қытай елінде орналасқан, қуаттылығы 800 мегаватты құрайды. Болашақта станцияға бір жылдан сағатына 30 миллиард киловатт энергия шығаратын қуаттығы жоғары 7 бірдей гидротурбина орнатылмақ. Нәтижесінде аспан асты елі шығысы мен батыс жақтағы қалаларын электр қуатымен толық қамтамасыз етпек. Әлемдегі ең үлкен жел генераторын неміс мамандар ойлап тапты. Ол Германия елінде орналасқан. Қондырғының биіктігі 198 метрді құраса, қалақшаларының көлемі 126 метр. Осындай алыптың қуаттылығы 7,5 мегаваттан артық. Білім алушылар, мәтінге назар аударамыз. Жаһандық энергетикалық тоқырау соңғы жылдары жиі-жиі бой көтере бастаған экономикалық дағдарыстардың негізгі себебіне айналды. Дүниежүзілік дағдарыстардың созылмалы сырқаттары қолданыстағы энергетиканың мүмкіндіктерінің сарқылып бара жатқандығын байқатады. Енді ол тауардың өзіндік құнын арзандатып, экономикалық өсімге қол жеткізуге тиімді жағдай жасай алмайды. Энергетикалық қуат көздерін игерудің күннен күнге қиындауы және оның бағасының қымбаттауы экономикалық дамудың болашағын тығырыққа тіреді. Қазіргі таңда өркениет әлемін энергетикалық шикізат көздерінің жетімсіздігі, олардың бағасының жылдан жылға көтерілуі ерекше алаңдатып отыр. Бүгінгі энергетикалық тоқырау салқынын сезінген өркениет әлемі ертеңге энергетикалық қатер атты проблеманы күн тәртібіне ашық шығаруда. Білім алушылар, мәтінді тыңдап, көтерілген мәселені анықтаймыз. Келесі кезекте топтық тапсырманы орындаймыз. Бірінші топ, екінші тапсырма. Суреттерге қарап, қандай зат екенін анықта. Адамзатқа не үшін қажет екенін дәлелде. Екінші топ, үшінші тапсырма. Мәтінді оқып, түсінгеніңді қазақ тілінде айт. Үшінші топ, төртінші тапсырма. Төмендегі ақпараттарды оқып, мәтіннің стилін анықтаймыз. Келесі кезекте білім алушылар жұптық жұмысты орындайды. Мәтінде берілген тірек сөздерді теріп жазады, сөз тіркестерімен бірге жазып, тірек сөздің бұрыннан білетін атауларын жазып шығады. Келесі кезекте 8-ші тапсырма, қорытынды бөлім. Көп нүктенің орнына қажет сөздерді қойып жазып шығамыз. Өзін-өзі бағалау немесе өзін-өзі тексеру бөлімінде білім алушылар мен білетін ақпарат, мен үшін жаңа ақпарат және білгім келетін ақпаратты кестеге толтырып рефлексия жасайды. Үйге 5-ші тапсырманы орындаймыз. Білім алушылар,
Бүгін сабағымыз осымен аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.